Жастар үшін кәсіптік бағдар беру шаралары жалғасуда. Алматы облысында кезекті өндірістік экскурсияда студенттермен жұмыс іздеп жүрген жастар технологиялық процесстермен танысып, жұмысшы мамандықтарының маңыздылығын түсінді. Сонымен қатар 8 наурыз мерекесіне орай өндірісте еңбек ететін әйелдер марапатталды. Қатысушылар өндіріс орындарын аралап, жұмыстың қалай жүретінін өз көздерімен көрді. Тәжірибелі мамандар оларға технологиялық процесстер туралы айтып, сұрақтарына жауап берді. Сондай-ақ бос жұмыс орындары мен еңбек мүмкіндіктері туралы ақпарат ұсынылды. Бір толқында деген ол диалогтық алаңдар, бірақ осы диалогтық алаңдарды осындай заводтарда жаңағы студенттерімізге, жастарымызға, болмаса жаңа жұмыс іздеп жүрген жастарға толыққанды жаңағы қызық болатындай көрсетіп, және де қазіргі таңда бұрынғыдай емес, жаңа дамыған заман екендігін көрсету мақсатында жұмыс. Өйткені жаңа заводты аралау барысында да бәріміздің көзіміз жетіп жатыр. Барлығы роботтардың жұмысымен іске асып келе жатыр. Қолдың жұмысы өте аз.